Бокс пен теннис жеңімпаздарына қаржылай сыйақы. Шымкент қаласындағы үстел теннисі және бокс федерацияларының президенті Асқар Тұрысбеков қала намысын қорғап, чемпион болған спортшыларға ынталандыру сыйлықтарын табыстады. Бұған дейін Қарағандыда 5-ші жастар ойыны өткен, сол жарыста шымкенттік теннисшілер командасы 1-ші орын алды. Ал республикалық турнирде топ жарған былғары қолғап шеберлері Атырау қаласынан жеңіспен оралды. Жеңімпаздардың бәріне қаржылай сыйақы берілді. Бәріміздің арқамызда тренерлерге, федерация бастығымызға сыйлық беріп отыр, оған үлкен алғысымызды айтамыз. Алдағы уақытта жеңістерімізбен көптеп қуантамыз деп тренерлердің сенімін ақтаймыз деп ойлаймыз. Спортшылардың жеңіс тұғырына көтерілгеніне аз уақыт өтті, әйтсе де олар келесі жарысқа дайындықты бастап кетіпті. Боксшылар Азия чемпионатына да бақ сынаса, үстел теннисінің спортшылары әлем чемпионатына дайындалып жатыр.